Ал құрметті достар, осы кескінді міндетті түрде өткізетпей көрегетіңіздер. Мен бүгінгі таңда Текті мекен Текес ауданындамын. Ал енді мына тұрған жерім болса өзімнің туған жерім десем болады. Мен енді бүгінгі таңда мінекей достар астында мініп тұрғаным Бейжингер атым. Ал енді бұл кескінді не үшін тартып тұрды деген көптеген кісілерде ой болады. Бұда бір жаңалық бар достар. Бейжингер атымден сатпаңыздар деп мен сатпадым. Осылай бір үмітін ақтадым деп ойлаймын. Ал енді Бейжингер Сұңғат маркалы чайы енді бүгінгі таңда мінекей жарыққа шықты. Ал енді осы кезеңде біз енді қандай аламыз деген көп кісілерде пікір болып жатады. Бірінші айтқан кезде сіздер болып, біздер болып осы кескінді кеңінен таратып қойыңыздар. Әр ауыл аймақтан уәкіл алам деген кісілер болса, мінекей бірінші бастамамен сіздерді қабылдап қалсам болады. Ал енді бағасы халықтың қалтасы көтеретін дейді. Бейжингерді өздеріңізді білесіздер, тұрақты бағасына келгенде тәуір жерге келген. Ал енді оны сатпадым, бүгінгі таңда мінекей осыншама құн жаратып, сіздерге осы кескінде тартып отырған жағдайым бар. Бірінші айтқан кезде сіздерде көріңіздер, көзайым болыңыздар. Өздеріңізге де қазірде жақсы да жаңалықтар кескіндерді өздеріңізге жолдап қоятын боламын. Көріскенше күн жақсы ағайындар. Рахмет. Ақпен бабы сай келсе озадаттарың, ал бұйыртып бәйгенің алдынан келсең, көкке лақтыр бөркіңді азаматтарың. Исами. Құла шаң шығып қара көрінді, арғымақтар алдына дара бөлінді. Топырақты төңкеріп тарлан жануар, қайыстырып келеді қара жеріңді. Ей айқайла пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас қамшыңды тоқтамай. Ей айқайла пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас қамшыңды тоқтамай. Шашасына шаң жұқпай шаршамай дара, дүбірінен дүрлікті ән сарайдала. Әмеге етіп барады жалға жабысқан, өй желмен бірге жарысып қаршадай бала. Ей айқайла пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас қамшыңды тоқтамай. Ей айқайла пай-пайла, думандатып той-тойла, шаңға бөкті айнала, алда кетті қайбала. Бас қамшыңды тоқтамай.